Асыраушы саланың жұмысын тұралатпау қашанда маңызды. Әсіресе агроөнеркәсіпте Жамбыл облысының өз брендін қалыптастыру аймақ басшысының басты тапсырмаларының бірі. Дегенмен осы мақсатта атқарылып жатқан жұмыстар көңіл көншітпей отыр. Бұл туралы аймақ басшысының төрағалығымен өткен кезекті аппарат отырысында айтылды. Жиында ауыл шаруашылығы саласына инвестиция тарту, суды тиімді пайдалану, жер мәселесіне қатысты түйткілдер қаузалып, егіс науқанына дейін атқарылуы тиіс тапсырмалар жүктелді. Былтыр ауыл шаруашылығына 29,5 миллиард теңгеге инвестиция тартылған. Бұл 2019 жылмен салыстырғанда 13% артық. Ал бұл агросалаға тартылатын инвестиция көлемін кемінде 34 миллиард теңгеге жеткізу жоспарланып отырған көрінеді. Дегенмен шағын шаруа қожалықтарын үрлендіру, әрбір ауданда холдинг құру, суармалы жерлерді көбейту, ауыл шаруашылығындағы брендтерді шығару сынды маңызды мәселелер әлі де өз шешімін таппай келеді. Асыраушы саланың әлеуеті ақсап тұр. Оған ішкі жұмыстардың жүйесіздігі мен салғырттықтың салдары себеп. Егіс науқанына бір ай уақыт қалса да, басқарма тарапынан жұмыс нашар деп Бердібек Сапарбаев. Оларда да мына былтырда бір-бірленген жоба болған, биыл осы жоба нөль. Қалай болған сонда? Басқарма деген осымен айналысу керек, қашан қайтуға болады? Басқарманың ең негізгі жұмыстарының біреуі сол. Инвесторлармен шаруа қожалықтарының арасында байланыс орнастыру. Көбірек шаруа қожалықтарынан сол инвесторлар табу. Ана СПК Таразбен бірігіп. Ал облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Қайрат Тілеубайұлының айтуынша, 2021-2023 жылдарға арналған жоспар негізінде 225,9 миллиард теңгеге 41 жоба жиынтығы жасалған. Соның ішінде 23 жобаны іске асыру көзделіп отырған көрінеді. Ал осы жылы 15 ірі жоба жүзеге асырылады, дейді ол. Алдағы 2021 жылға 34 миллиард теңгенің инвестициясы тартылып, өсімді 115%-ға дейін арттыру болжануда. Бұл межеге жету бойынша ағымдағы жылы тиісті жұмыстар атқарылатын болады. 2020-2023 жылдар аралығында агроөнеркәсіп кешенінде саласына іске асырылатын жобалардың жалпы құны 225,9 миллиард теңгені құрап, 41 жобаның бүгінгі күнге жиынтығы жасалынды. Осы жобалар іске асқан кезде 324 жұмыс орны жаңадан ашылады деп жоспарлануда. Саладағы мемлекеттік бағдарламалардың орындалуы бойынша да нәтижелер ауыз толтырып айтарлықтай емес. Аймақ басшысы ауылдарда бірде-бір бағдарламаның жүзеге асырылмағандығын, тіпті ауыл халқы үшін мұның таңсық дүние екендігін баса айтты. Сайып келгенде Бердібек Машбекұлы мемлекеттік бағдарламалардың орындалуы бойынша индикатор енгізу туралы тапсырма берді. Елді мекендерге шығып түсіндіріп айту керек халыққа. Міне мынандай бағдарлама бар. Оның несі ережесі мынандай тезірек нелерді құжаттар жинап өткізу керек деп. Мен мына берік ұлына тапсырма беріп едім. Слушай, жинап ал сол институт развитияның барлығын. Алып бар бір ауылға. И сол жерде нақты сол жерде беру керек түсіндіріп. Жұмыс жоқ. Басқарма жұмыс істемегеннен кейін ол қайдан біреу болады ол? Қандай инвестиция болады? Жұмыс жүйеленсе, шырғалаңы көп, саланың шығарар шыңы да биік болмақ. Басты міндет өз брендімізді қалыптастыру десек, оған әулиеата жерінің ресурстары да жеткілікті. Себебі өңірді құлпынай мен таңқурайдың отан ету көзделіп отыр. Оған түрік инвесторлары да ниетті, деді облыс әкімі. Сондай-ақ бұл мүмкіндікті оңтайлы пайдалану үшін, жалпы асыраушы саланың әлеуетін арттыру үшін көктемгі егіске дейін барлық мәселелерді бір жақты етуді тапсырды. Фарида Сейілханқызы, Сұлтан Шорабай, Мейірбек Сауранбаев. Жет-жет ньюс.